Баршаңызға сәлем. Бүгін ауызашарға котлет дайындайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады. Тартылған еттің үстіне пияз, әртүрлі бұрыштар, тұз және бір дана жұмыртқаны салып, қолмен жақсылап басып араластыратын боламыз. Және де қолымызбен жұқа етіп видеодағыдай формаға келтіретін боламыз. Біздің котлетіміз қалың болып кетпеу керек. Және де картошканы котлеттің қалыңдығымен бірдей етіп кесіп аламыз. Бір кезде екі сковородкаға майды құйып, бір жағына котлетті, келесі жағына картошканы салып, майда қуырып алатын боламыз. Яғни толық пісірмейміз, тек қана екі бетін қызартып, шамамен орташа отта қызартып пісіріп аламыз. Картошкаларды кезекпен екі жағын аударамыз. Картошкалар бізде қызаруы керек. Және де осылай піскен картошка мен котлетті бір ыдысқа алып, үстіне су және томат пастасын араластырып құямыз. Қалауыңызша помидор бұрыш жасасаңыз болады. Қызып тұрған пеште 35-40 минут пісіреміз. Ас болсын. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, өте дәмді болып шығады.